Көктемнің ымырт уақыты. Қала шетінде шағын ауданға сәл қоңыр салқын түсіп тұр. Айдана дастархан жайып жүр. Асқар іс сапарда. Үйде екеуі ғана, Жеңіскүл мен қайын сіңлісі Айдана. Жеңіскүл ас бөлмесінде телефонмен сыбырласып сөйлесуде. Айдана байқамағандай кейіп танытты, бірақ жеңгесінің даусы тым жұмсақ, кейде күлкі араласып естілді. Әріптес шығар деп ойлады. Дегенімен кеудесін белгісіз күдік қысып өтті. Келесі күндері түнгі қоңыраулар жиіледі. Жеңіскүл әр шақырыста бөлмесіне кіріп кетеді. Жарықты сөндіріп, даусын төмендетеді. Таңертең көздері қызарып оянады. Айдана ештеңе сұрамайды, бірақ іштей алаңдады. Бір кеште университеттен қайтып келе жатып, Айдана аялдама жанындағы кафеға көз тастады. Терезенің ар жағында жеңгесін көрді. Қарсы алдында бейтаныс жігіт отыр. Екеуінің арасындағы жақындық сөзсіз-ақ аңғарылады. Жеңіскүлдің жүзі бал-бұл жанады. Әлгі жігіттің қолы үстел үстінде. Айдананың жүрегі дүрсілдеп, қолы қалтырады. Телефонын шығарып, әйнек сыртынан бір-екі кадр түсірді. Қолына суық тер жабысты. Бәлкім қателескен шығармын. Бірақ бұл не? Үйге келген соң жанын қоярға жер таппады. Ағасына айтуға батпайды. Айтсам, отбасы бұзылады. Айтпасам, бұл әділет пе? Деп ойы сан-саққа жүгірді. Айна алдында ұзақ тұрды. Мен дәлел көрдім, бірақ мен кіммін олардың арасына түсуге? Түн ортасы. Телефоны дір етті. Бейтаныс нөмір. Экранда бір сөйлем ғана. Сен ғана оны тоқтата аласың. Хабарға қоса сурет тұр. Дәл сол кафедағы көрініс, бірақ бұрыш басқа. Айдана демігіп қалды. Демек, біреу оларды аңдып жүр. Сағат өткен сайын тағы бір хабарлама түсті. Ағаң шындықты білуі керек. Хабарға кішкентай дыбыс файл қоса берілген. Еркек пе, әйел ме ажырату қиын. Жұмбақ үн баяу ғана. Кеш болмай тұрғанда айт. Айдана телефонды қолынан түсіріп алды. Бөлме іші тылсым тыныш. Терезе сыртында жел сыбдыры ғана. Таңертең батылдығын жинап, жеңгесін шайға шақырды. Даусы дірілдеді. Кеше кафеде кіммен отырдыңыз? Жеңіскүлдің өңі өзгерді. Көзінде ашу мен қорқыныш ұшқыны. Бұл саған не үшін керек? Деді зілмен. Жай, көріп қалдым, деді Айдана сыбырлап. Жеңіскүл қолындағы кесесін тарс еткізіп қойып, бұрылып кетті. Үй ішін салқын тыныштық басты. Кеш бата Айдана бөлмесіне кіріп, есікті жапты. Телефоны тағы да жанып қойды. Жаңа хабарлама. Келесі жолы бәрі кеш болады. Айдананың жүрегі қысылып, пердені сырғатып қарады. Көшеде көлеңке қозғалғандай болды. Сол сәтте есік сықыр ете қалды. Асқар. Іс сапардан күтпеген жерден ерте келді. Айдана орнынан тұра алмай қалды. Қолындағы телефоннан көзі таймайды. Белгісіз нөмірдің соңғы сөзі экранда әлі тұр. Келесі жолы бәрі кеш болады. Асқар басын көтеріп, не болды? Түн ортасында неге ұйықтамадың? Айдана ерні дірілдеп сөз таба алмай, Жеңіскүл ас бөлмесінен шықты. Беті бозарып кеткен, бірақ күлкі жасауға тырысты. Ерте келдің ғой, деді даусы діріл қаққан күйі. Асқар екеуіне кезек шолып өтті. Бір сәтте үйдің ауасы қоюланып кеткендей. Бәрі дұрыс па? Айдана телефонды қалтасына салып үлгерді. Дұрыс, деп сыбырлады. Асқар чемоданын бөлмесіне қойды. Мен душқа түсіп келейін, деді де ваннаға кірді. Сол сәтте Айдананың телефон тағы да дір етті. Белгісіз нөмір. Ол қазірдің өзінде бәрін сезіп тұр. Айтуға дайынсың ба? Айдана тынысы тарылып Жеңіскүлге қарады. Жеңгесі Жеңіскүлді телефонын қатты қысып тұр. Бөлмеде үнсіздік. Асқар қайта шыққанда олардың жүзінде әлдене оның назарынан тыс қалмады. Екеуің бір түрлісіңдер ғой, деді ол күмәнмен. Әлде бірдеме болды ма? Жеңіскүл басын шайқады. Ой, жай ғана шаршадық. Асқар дастарханға жақындап отыра кетті.
Бүгінгі рейсім күтпеген жерден ерте бітті. Ертең таңертең жиналыс жоқ. Ол көз қиығын Айданаға тастады. Айдана, сенде бәрі дұрыс па? Айдананың даусы шықпай қалды. Телефоны қалтасында қайта дір етті. Хабарлама. Егер бүгін айтпасаң, мен айтам. Бойын қорқыныш биледі. Дұрыс, деді әрең. Жай ғана оқу көп. Асқар күліп бас изеді. Бірақ көзімен Айдананың қалтасына бір қарады. Жеңіскүл үстелге шай әкелді. Қолдары қалтырап тұр. Асқар, мен де шаршадым. Ертең сөйлесейік, деп бөлмесіне кіріп кетті. Асқар бір сәт үнсіз отырды. Сосын Айданаға тіке қарады. Маған бірдеңе айтқың келеді ғой, солай ма? Айдана көзін төмен түсірді. Жоқ. Айдана, Асқар даусы қатқыл шықты. Мен сенің түріңді білем. Айдана қалтасындағы телефон тағы бір дір етті. Бұл жолы хабар қысқа. Сырттағы қара көлікке қара. Айдана жалт қарады. Терезеден қараңғыда тұрған көлік сұлбасы анық көрінді. Асқар да терезеге бұрылды. Бұл кім? Көліктің фарасы кенет жанып, бір сәтте үйдің ішін жарыққа толтырды. Сосын сөнді де көлік ақырын қозғалып көше бойымен кетті. Асқар қабағы түйілді. Бұл қайдан шыққан көлік? Айдананың тілі байланып қалды. Асқар телефонын алып көшеге қарай шықты. Айдана да соңынан ере берді. Сырттағы ауа салқын, көше шамы әлсіз ғана жарық береді. Нөмірін көрдің бе? Деді Асқар. Айдана басын шайқады. Асқар күрсініп, біреу біздің үйді аңдып жүрген сияқты. Айдананың қалтасындағы телефон тағы да дір етті. Асқар естіп қалды. Көрсет. Айдана қолындағы телефонды дірілдей ұсынды. Экранда белгісіз нөмір, соңғы хабар. Бұл тек бастамасы ғана. Асқардың қабағы қатайды. Бұл кімнің нөмірі? Айдана басын шайқады. Білмеймін, кеше түннен бері жазып жатыр. Асқардың көзінен алау ұшқыны пайда болды. Маған неге айтпадың? Айдана үнсіз тұрды. Жүрегі дүрсілдеп, қолы мұздап кетті. Асқар телефонын шығарып, бір нөмірді терді. Полицияға хабарласамыз, деді ол шешімді түрде. Бөлме ішінде жарық олардың жүзін қатаң етіп көрсетті. Терезеден тыс көлеңке қайта жылжып өткен сияқты. Асқар телефонды құлағына тақап. Алло, учаскелік пе? Даусы қатаң. Біздің үйдің маңында біреу аңдып жүрген сияқты. Көлік нөмірін көрмедік, бірақ белгісіз хабарламалар келіп жатыр. Ол қысқаша мекен жайын айтып қоңырауды аяқтады. Патруль жібереміз деді. Асқар Айданаға. Бөлмеге кір, есікті жап. Айдана басын изеді, бірақ бөлмесіне бармай дәлізде қалды. Ішкі даусы барлық шындықты айт деп сыбырлайды. Асқар бөлмесіне кіріп кеткенде, Жеңіскүлдің есігі сығыр етіп ашылды. Айдана, деді ол сыбырлап. Не болып жатыр? Айдана бұрылып қарады. Жеңгесінің көзі алаң мен ашудың арасы. Сізге белгісіз біреу хабарлама жібермей ме? Деп сұрады Айдана. Жеңіскүлдің иығы дір етті. Неге олай сұрадың? Айдана телефонын шығарды. Міне, хабарламаларды көрсетті. Жеңіскүлдің өңі қуаң тартып, ерні бозарды. Иә, маған да келді, деді ақыры. Бүгін күндіз, бірақ мен Асқарға айтпадым. Айдананың көзі шарасынан шықты. Неге айтпадыңыз? Қорықтым. Жеңіскүлдің даусы бәсең. Бұл бұрынғы сөзін жұтып қойды. Жоқ, ештеңе емес. Айдана жақындады. Бұрынғы кім? Жеңіскүл жауап бермеді. Оның көзі есікке қарап тың-тыңдап тұрды. Сырттан полиция көлігінің сиренасы әлсіз естілді. Асқар да дәлізге шықты. Екеуің неге сыбырласып тұрсыңдар? Деді күдікпен. Жеңіскүл қысыла күліп. Ештеңе, жай ғана қорқып тұрмыз. Асқардың көзі өткірлене түсті. Айдана, сен бірдеңе жасырдың ба? Бізге хабарлама жіберген біреу бар. Жеңгеме де келген екен. Асқардың жүзі өзгерді. Неге үндемедіңдер?
Біз де білмейміз оның кім екенін, деді Жеңіскүл асығыс. Сол сәтте сыртқы қақпаға қалды. Патруль келді. 2 полиция қызметкері ішке кіріп жағдайды тыңдады. Асқар оларға хабарламаларды көрсетті. Бірі жазып алды, бірі телефонға нөмірін тіркеді. Нөмір тіркелмеген, деді жас офицер. Қара тізімдегі анонимді сервис болуы мүмкін. Жақын маңда камераларды қараймыз, деді екіншісі. Көлікті анықтасақ, хабар береміз. Полиция кеткен соң үй іші бұрынғыдан бетер ауыр тыныштыққа көміліп қалды. Сағат түнгі 3-ке таяп қалған. Асқар Айдана мен Жеңіскүлге қарады. Біреу сендерді әдейі қорқытып жүр. Бәрін анықтаймыз. Жеңіскүл көзін тайдырып, баяу бас изеді. Айдана төсегіне отырды. Бірақ ұйқы жоқ. Телефонын қайта-қайта тексеріп қояды. Таңғы 4-ке таман терезеден әлсіз жарық жылт етті. Көшеде біреу тұрғандай. Айдана орнынан ұшып тұрды. Пердені сыдырды. Қара пиджак киген белгісіз адам үйдің қарама-қарсы жағындағы ағаш түбінде отыр. Қолындағы телефон жарқ етіп көрінді. Айдананың даусы шықпай қалды. Бір сәтке көзі белгісіз адамның көзімен түйісті. Сосын ол көлеңкеге сіңіп жоқ болып кетті. Айдана есікті ашып дәлізге жүгірді. Асқар! Деді даусы дірілдеп шығып. Асқар атып тұрды, сыртқа жүгірді. Көшеге қарады, бірақ ешкім жоқ. Сен нақты көрдің бе, деді ол ентігіп. Айдана басын изеді. Қара пиджак қолында телефон ұстап отыр. Асқар телефонын тағы көтерді. Полицияға қайта хабарласты. Жеңіскүл есіктен шықты, өңі қураған. Асқар, тоқташ, деді сыбырлап. Мүмкін бұл... Асқар оның жүзіне тіке қарады. Мүмкін бұл не? Жеңіскүлдің ерні дірілдеп, даусы әрең шықты. Менің өткен өмірімдегі біреу болуы мүмкін. Асқардың көзі оттай жанды. Не айтып тұрсың? Сен бірдеме жасырдың ба? Жеңіскүл терең дем алды, бірақ сөзін жалғауға үлгермей, Айдананың телефоны қайта дір етті. Хабарлама. Өткеніңді айт, әйтпесе мен айтам. Жеңіскүл хабарламаны көріп, тізесі дір етті. Ол мені табады деп ойлаған жоқпын. Асқардың даусы суық шықты. Бәрін қазір айт. Жеңіскүлдің көзі жасқа толды. Бұл кісі менің бұрынғы күйеуім. Айдана демін ішіне тартып қалды. Асқар қатып қалды. Сен бұрын тұрмысқа шыққансың ба? Деді ол ақыры. Жеңіскүлдің көзі төмен түсті. Иә, бірақ ол адам мені жылдар бойы іздеген жоқ. Қазір қайдан шыққанын білмеймін. Айдананың телефоны тағы да дір етті. Бұл тек бастамасы ғана. Келесіде бәріңді көремін. Асқар жұдырығын қатты түйді. Бұл адамды табамыз деп тістенді. Сенен де ештеңе жасырмайсың. Үй үшін ауыр үнсіздік басты. Терезе сыртында таңғы бозымық қылаң берді. Жеңіскүл өзінің бұрынғы өмірден өткен оқиғасымен бөлісуді жөн көрді. Бұл сырды көп жыл бойы ешкімге айтпадым. Асқарға да, Айданаға да, өйткені өткенім мен үшін ең ауыр көлеңке. Бірақ енді бәрін айтуға тура келді. 10 жыл бұрын мен мүлдем басқа адам едім. Студент кезінде Қанат есімді жігітке ғашық болдым. Ол да мені жақсы көрмейтін. Ол да мені жақсы көремін дейтін. Бірақ оның мінезі қытымыр, қызғаншақ. Басында байқамадым. Біз оқуды бітірмей жатып үйлендік. Сол сәттен бастап өмірім тозаққа айналды. Қанат бәрін бақылап отырғысы келетін. Телефондағы әр қоңырауды тексеретін. Киімімді, достарымды, тіпті сабағымды да сені ешкімге бермейтін дейтін. Сені ешкімге бермеймін дейтін. Бір күні ұсақтау жанжалға ұласып, ол алғашқы рет қол көтерді. Сол түні жүрегімді бір нәрсе сынып кетті. Бірақ қорықтым, кетуге батылым жетпеді. Бәрі өзгереді деп өзімді жұбаттым. Уақыт өте жағдай нашарлай берді. Ол достарыммен кездесуімді, ата-анама баруымды тоқтатты. Әлемім тек қана оның айналасында қалды. Мен үндемедім, себебі әрбір қарсы сөзім ұрысқа айналатын. Бір күні 3 жыл өткен соң өзімді мүлде жоғалттым. Дәл сол күні шешім қабылдадым. Кетемін.
Түнде құжаттарымды, аз ғана киімімді жинап, қалаға қашып шықтым. Қалада алдымен туыстарға баруға қорықтым. Қанат іздеп табады деп. Бір танысым көмектесіп, басқа аймаққа жұмысқа жіберді. Содан бастап өмірім жаңа беттен басталды. Ешкімге шын есімімді айтпадым. Жылдар өтті, жаңа жұмыс, жаңа қала. Сол жерде Асқармен кездестім. Ол мүлдем басқа адам. Мейірімді, түсінікпен қарайтын, ешқашан дауыс көтермейтін. Асқармен өзімді алғаш рет қауіпсіз сезіндім. Бірақ менің ішімде бір қорқыныш қалды. Қанат мені тауып алады деген. Сол күні де мен өткенім туралы тіс жармадым. Бітті, ол ұмытты деп ойладым. Тіпті атымды сәл өзгертіп жаңа құжат алдым. Жаңа өмірде тек алға қарадым. Бірақ кеше келген хабарлама мені өткенге тартып әкетті. Айтпасаң мен айтамын. Бұл сөздерді тек Қанат айта алады. Оның даусы есімде. Салқын әрі қорқынышты. Ол мені табатынын білдім. Бірақ дәл осылай кенеттен келер деп ойлаған жоқпын. Мүмкін осы жылдар бойы іздеген шығар. Асқардың көзіндегі сенім мені мазалайды. Ол мені таза тарихы бар әйел деп ойлайды. Ал менің өткенім көлеңке. Қазір бәрін айтуға мәжбүрмін. Мен Асқарды жоғалтқым келмейді. Бірақ Қанат қайдан келді, қайда жүр, неге қазір қайда болды? Оның қалауы не? Бір ғана ой жанымды тырналайды. Егер ол осында келсе, Асқар мен Айданаға қауіп төндіруі мүмкін. Менің бұрынғы қателігім енді олардың өмірін бүлдіруі мүмкін. Сол үшін мен қазір шындықты ашып тұрмын. Қанат менің заңды күйеуім. Біз әлі ресми ажыраспадық, себебі мен қашып кеткен соң ол іздемеді. Құжат жүзінде біз әлі ерлі зайыптымыз. Міне, бар шындық осы. Асқар қолындағы телефонына ұзақ қарады. Жеңіскүлдің дірілдеген даусы әлі де құлағында. Яғни сенің бұрынғы күйеуің бар, деді ол баяу. Сол адам қазір бізді аңдып жүр ме? Жеңіскүл басын төмен салды. Иә, мен ойладым, ол іздемейді деп. Бірақ мен қателесіппін. Асқардың қабағы қатайып, жанарында ашу мен алаң қатар ойнады. Сен неге маған айтпадың? Қорықтым. Сен мені түсінбеді деп ойладым. Асқар бір сәт үнсіз қалды. Терең тыныстап бөлме ішінде ары-бері жүрді. Қорқып жасыру бізді бәрібір қорғамайды. Оның даусы енді нық естілді. Енді біз өзімізді ғана емес, Айдананы да ойлауымыз керек. Сол сәтте сырттан әлсіз дыбыс шықты. Аулада біреу қақпаға қол тигізгендей. Асқар терезеге ұмтылды. Қараңғылықта баяу көліктің сұлбасы қайта көрінді. Бітті, деді Асқар қатқыл үнмен. Мен мұны тоқтатам. Ол қалтасына телефон салып курткасын киді. Асқар, Жеңіскүл оның қолынан ұстады. Онымен жалғыз кездесуге болмайды. Асқар әйелінің көздеріне тіке қарады. Мен жалғыз емеспін, полицияны шақырдым. Телефоннан дабыл дыбысы шығып, диспетчердің даусы естілді. Асқар мекен жайын айтып берді. Терезелерді жабыңдар. Бірақ ол кеткенше біз тыныш отыруымыз керек, деді ол екеуін сабырға шақырып. Айдана да бөлмеден шықты. Көзі үрейге тола. Аға, ол кісі бізге бірдеңе істей ме? Асқар еңкейіп қарындасының иығына қолын қойды. Жоқ, мен бармын, қорықпа. Осы жерде қақпа алдында көлік тоқтады. Фаралар тағы да жанып өшіп, аула ішін жарық қылды. Асқар қалтасынан металл шам алып, есікке қарай жүрді. Іштен құлыптап отырыңдар, деді ол бұйыра. Жеңіскүл оның соңынан бір қадам аттады да тоқтады. Жүрегі дүрсілдеп, өткен күннің елестері қайта оралды. Асқар есікке жеткенде сыртта біреудің дауысы қатты шықты. Жеңіс, сен әлі де менікісің. Жеңіскүлдің тізесі дір ете қалды. Бұл дауысты бірден таныды. Қанат. Асқар қақпаны ашып, сыртқа шықты. Бұл жерден кет, деді ол салқын дауыспен. Полиция келе жатыр. Қанат көлеңкеден шықты. Қолында ештеңе жоқ, бірақ көзіндегі қырсық от айқын. Ол менің әйелім, деді ашулы үнмен. Заң бойынша да солай. Асқар бір қадам алға басты. Ол сені таңдаған жоқ, сенің құқығың да жоқ. Қанат жақындай бергенде көше шамының жарығы оның жүзіне түсті.
Салқын күлкі пайда болды. Сен оны менде сүйе алмайсың. Асқар жұдырығын түйді, бірақ сабырын сақтады. Біз сот арқылы бәрін шешеміз. Бүгін сен мұнда қалмайсың. Дәл осы кезде алыстан полиция сиренасының үні естілді. Қанат артына жалт қарады. Бір сәт ойланып, ысқырып күлді де көлігіне қарай жүгірді. Бұл аяқталған жоқ, мен қайта келемін. Көлік қозғалып, түнге сіңіп кетті. Асқар қақпаны жауып терең дем алды. Үй ішін үнсіздік басты. Сағаттың тілінің тықылы ғана естіледі. Жеңіскүл еденге отыра кетті. Жылап отыр. Асқардың жүзіне қарау қиын еді. Оның қабағы қатулы, көзі оттай жанып тұр. Неге? Деді ол бір сәт үнін көтеріп. Неге мені бұлай алдадың? Жеңіскүл басын көтермеді. Қорықтым. Даусы сыбырдан әрең естіледі. Өткенім бәрімізге зиян әкеледі деп ойладым. Асқар әрі-бері жүрді. Жылдар бойы мен сенмен бірге болдым. Бір ретте айтпадың ғой. Біз неге үйлендік екен? Сен шындықты жасыратын болсаң. Жеңіскүл қолымен бетін жауып, еңіреп жіберді. Мен жаңа өмір бастай аламын деп сендім. Айдана ас бөлменің есігінен шығып келді. Көзінде қорқыныш пен жанашырлық. Аға, деді ол жай ғана. Тағдырды біз таңдамаймыз ғой. Асқар тоқтай қалды. Айдана жалғастырды. Адам кейде өмірін қайта бастауға мәжбүр болады. Жеңіскүл жеңгемнің сол кездегі аман қалуы оның батылдығы. Ол өтірік айту үшін емес, өз жанын сақтап қалу үшін үндемеген. Жеңіскүл сол сөздерді естігенде жылап жатқан күйін тыя алмай, тізерлеп Асқарға қарай еңкейді. Мен сенен тек тыныш өмір сұрадым, басқа ештеңе емес. Асқар ұзақ үнсіз тұрды. Жанарындағы ашу баяу өшіп, орнына ауыру келді. Ол жай ғана терең дем алып, даусын бәсеңдетті. Сенің өткенің сенің қателігің емес. Бірақ сен менімен бөліспегенің ауыр тиді. Жеңіскүл басын изеді. Мен бәрін түзетемін. Заң жүзінде де ажырасамын. Қашып жүрмеймін. Асқар оның қолын ұстап жай ғана сыбырлады. Енді бір-бірімізден ештеңе жасырмайықшы. Біз бірге өтеміз бұл жолды. Айдана екеуіне қарап жеңіл күрсінді. Кейде бізді тағдыр сынайды. Бірақ таңдау алға жүруде. Үй ішінде ауыр тыныштық қайта орнады. Бірақ бұл жолы ол қорқыныш емес, шешімнің тыныштығы еді. Терезеден ай сәулесі төгіліп тұр. Жеңіскүл үстел басын шайын ұстап, ойға шомып отыр. Айдана кіреберістен баяу жақындады да, даусын әдеттегіден бәсең. Жеңеше, бір нәрсені жасырмай айтайын деп едім. Жеңіскүл басын көтеріп, иә, тыңдап тұрмын. Айдана көзін тайдырмай, сөзін әрең жалғады. Бүгін емес, бір апта бұрын мен сізді ер азаматпен кафеде көрдім. Жеңіскүлдің қолы дір ете қалды. Шайы толқып, ыстық бу көтерілді. Қандай? Кафеде? Даусы естілер-естілмес шықты. Қаланың ортасындағы шағын жер. Сіз екеуіңіз шеткі үстелде отырдыңыздар. Сіз күліп, бір нәрсені қызу талқылап жаттыңыз. Мен алыстан ғана көрдім, деді Айдана көзін төмен түсіріп. Сол кезде ештеңе демедім, бірақ бүгінгі жағдайдан кейін. Жеңіскүл терең тыныс алды. Айдана, ол менің бұрынғы күйеуім емес. Айдана таңырқай қарады. Сонда кім? Әңгіменің соңында не болар? Жеңгесі кіммен кездесіп жүр екен? Бұл сұраққа жауап келесі бөлімде. Арнамызда жоғалтып алмас үшін қосылып қойыңыздар. Ол үшін төмендегі подписаться батырмасын басуды ұмытпаңыз.